Немене, сонда қазаққа мал бағудан басқа ештеңе бұйырмаған ба? Неге технологиямен айналыспаймыз? Қытайдың жасаған біз неге жасай алмаймыз деген сияқты бір намыс қайда бізде, неге жоқ? Дала деп жатыр ғой жеріміз. Әне, өзінің Өскеменнен түсіп алғаннан кейін айдап отырып Ақсуатқа жеткенше мидай жазықта тау тау керемет әдемі жер. Босқа жатыр. Қалай? Өзбекстан болсын, басқа болсын, бұлар тамның төбесінде күріш егеді. Жер там болады ғой, жердің табасын. Біз енді төбесін балшықпен сыйлаушы едік қой, қамыс саламыз балшық. Сол балшықтың үстіне күріш еккендерді естігенмін кезінде, жер жетпегендіктен. Мынау жапондар, вьетнамдар, кәрістер бір титтей жерін босқа қалдырмай еңбек етіп жатырған сияқты. Халқымызда аз, білімімізде шала ма, игере алмай жатқандығымыз. 19 ақ миллион болған, оның жартысы орысша, жартысы орыс, өзге оймауыт. Базанған кезде. Сен долбоебсың ба? Айтшы. Сіз. Сен долбоебсың ба? Айтшы, айтшы. Сіз. Айтшы енді, айтшы, жауап берсейші. Долбоебсың ба, долбоеб емессің ба?